Сәлем, достар, қалайсыздар? Біздер Алматыдағы мына Сайрам автобекетінің қасындағы жануарлар базарына келе жатырмыз. Қазір ішіне кіріп қарайық, не бар, қандай жануар бар, не бар екенін көреміз. Ішіне кіріп кеттік бірге. Куры почем? Это куры или петух? Ага, это петух. Это куры, да? Почем? 4000. Все? Қазақша білетін сияқты, қазақша. Қазақша білесіз ба? 3,5. Анау 3,5, мынау 4000. Қандай порода? Аттары қандай, породалары? Порода, ну, домашний. Ну, Ламан Браун, точно. Ламан Ламан Браун. Браун, немецкий. Немецкий. Да, немецкий совместно израильский. А бұлар уже смешанный. Неше, жастары қандай да? А? Жасы. Сколько? 1 жаста? Ну, молодой, ана нелері тап-таза. А, аяқтарынан белгілі ма? Конечно, вот тап-таза. Ол старый болса, мынандай не, нагар болады. Жұмыртқа Сразу қалай беріп жатыр? Жұмыртқалары. Жұмыртқа, мына вот такой. Мынанікі қызыл болады. А бұлар светлый. Қандай жем беріп жатырсыз? Любой жем. Маған лишь бы арзан, арзан болсын. Цена. Вот эти яйца-то от них. Мыналардікі ма? Иә, мына Ламан Браун. Үлкен екен да? Қаншаны сатып? 70? Три лотка. А вот эти маленькие черные почем? А большой? Большой 4? Мыналар балапан ба? Мына астындағы балапандары ма осылардың? Жоқ, ол карлик, ол декоративный. Олар қанша? Олар не зат сонда? У них тоже есть? Чуть меньше, я думаю. А вот эти все? Басқа жерде тағы бар. Мынау не деген тауықтар? Жұмыртқасын қара. Ол қаздың жұмыртқасы. Мыналар қаз ба, не? Жоқ. Ана қаздың жұмыртқасы. А, бәсе, мынау неше теңге? Ол өзі. 100 теңгеден сатып. 100 теңге. Қаздың жұмыртқасын жеп көрмеппін вообще. Не үшін жейді оны? Өзгеше ме екен? Бұлар полезный ма вообще? Колоритный же, колоритный. Да, ему так колоритный. Киндер сюрприз сияқты. А бұлар қанша? Бұлар не зат? Мына аты қандай? Это Брахма, да, перемешанный. Бәрі 4,5-дан да? Бәрі 4,5-дан. Да нет, 4,5, да? Ана қаздар? Қаздар 6-дан. 6-дан. Бұлар бәрі еркек ұрғашы деген бар ма? Ана ішінде екі ұрғаш бар. Екеуі ұрғашы. Екі, екі, екі. Олар тағы сатып. Отдельно болса, қалай олар тұрады? Жоқ, алса, конечно, если разводка алса, скорее всего, пара келеді. Пара мен. Оларда неше жұмыртқа болады қаздарда? Мына жұмыртқа? Жоқ, күніне біреу бір жұмыртқа бере ма? Ана тауықтар ұқсап? Жоқ, онда через день. А, через день береді. Да, через день жұмыртқа. А олар қандай жем жейді қаздар? Любой жем, любой, любой отход, любой жем, любой жем. Мынау тауық не мынау? Анау Брахма, рапчатый Брахма. Ну, рапчатый 5000 болады. Рапчатый Брахма. Әдемі екен, иә? Индюшка. А это чьи яйца? Қара тауық. Міне, әдемі тауық кетсеттідей. Ішіндегі көгершін емес пе? А, нет. Ой, ой. Мынау қандай тауық? Күшті әп әдемі екен. Бар, не? Аты кім? Как называется? Это декоративно-карликовая порода. Карликовый? По 5000? Мынау петух. Петух. Где петух деген мына несі ма? Қораз. Қоразы ма? Кеттік, басқасын қарап. Анау астында көгершін ғой да? Мынау не? Мыналардың аты не? Анау? Ага. Анау не тауық. Это какая порода? Бородатый. Бородатый? Бородатый дейді. Они почем? 4.